қарт Каспийдің жағасындағы киелі мекен, Маңғыстаудың таңғажайып табиғаты көрген жанды өзіне еріксіз баурайды. Табиғаттың дауылы мен заманалардың көшінде мүжіліп мүсінделген аппақ бортаулар, әлемдегі терең ойпат, сусыған бархан құм, шүгір өскен шөл дала бәрі де бұл аймақтың өзіне тән ерекше қасиетімен бізге мәлім. Шөл қайғы аталатын, ойсылғара тұқымы мекендейтін бұйрат құмдар өзіне келген жанды бір ұрттам суға зәру болатындай әсермен қарсы алады. Бірақ бұл әсеріңізден түйесу құмымен танысқанда барып арласыз. Армысыздар, құрметті көрермен, сіздермен бірге саяхат бағдарламасы. Бүгінгі біздің саяхатымыз Жаңаөзен қаласынан 50 шақырым қашықтықта орналасқан Сенегелді мекеніндегі түйесу құмында жалғаспақ. Бізбен бірге болыңыздар. Түйесу құмы Маңғыстау үстіртінің батыс аралығында жатқан құмды алқап. Құмды алқаптың көрінісі тіптен керемет. Өзіңізді Сахарада жүргендей сезінесіз. Құмды алқаптың бір шетінде орналасқан Сенег ауылының жайбарақат тіршілігі, құм арасында жайылған түйе табының көрсеңіз, ертегі әлеміне тап болғандай әсер аласыз. Осындай сусыған құмның ортасындағы елді мекен тұрғындары суды қайдан алады деген ой бірден оралады. Түйе су деген атауына қарап, тағы да ойға қаласыз. Ал бұл жерді аралап, танысып шыққаннан кейін нағыз минералға бай, табиғи тұщы су шығатын құдықтары бар екеніне көзіңіз жетіп, қайран қаласыз. Құмды алқаптағы төмпешіктер мен қырлардың абсолюттік биіктігі 214 метр. Солтүстік шығысындағы биік жері 28 метр. Бұндай қырлар мен төмпешіктер солтүстік батыс бағытта 37 шақырымға созылған. Түйе су құмының ең ұзын тұсы 400 шақырымнан асады. Құмды алқаптың жалпы ауданы 430 шаршы шақырым. Өздеріңіз көріп тұрған мына құбыр арқылы түйесу кен орны Қарақұдық, Құланды, Сенек, Жаңаөзен қаласын ауыз сумен қамтамасыз етеді. Түйесу кен орны 1972 жылы салынған. Гидрогеология ғылымында құм бар жерде су бар деген. Түйесу құмынан 1972 жылы түйесу кен орны ашылған. Түйесу су кен орны Жаңаөзен қаласы, Сенек, Құланды, Қызылсай, Ұштаған, Бостан, қоныс сияқты елді мекендер мен өндірістік аймақтарды ауыз сумен қамтамасыз етуге бағытталған. Су кен орны 1964-66 жылдары зерттелген. 1967 жылдан бастап эксплуатацияға берілген. 1999 жылы түйесу кен орнының пайдалы көлемін қайта зерттеу арқылы эксплуатациялық қоры анықталды. Кен орындағы насос станциясынан Жаңаөзен қаласына дейін жүргізілген магистралдық су құбырының ұзындығы 46 шақырым. Жалпы су қоры 27 скважинадан тұрады. Соның қазіргі кезде 23 скважинасы жұмыс істеп тұр. Бұл құмның тағы бір пайдасы емдік қасиетінде. Радикулит, артрит сияқты буын ауруларына өте пайдалы. Ол үшін сіз бір күн бұрын келіп өз қолыңызбен осы жерді қазып, бұл құмды кептіріп, 10 күн ішінде ем алсаңыз болады. Бұл жерден шығатын шипалы су денсаулығыңызға өте пайдалы. Сондықтан да осы жерге келіп, құмынан ем алып, суын ішіп, жаныңызға рахат сыйлауыңызға әбденде болады. Құмды алқаптың оңтүстік бөлігін бойлай Құланды кемері созылып жатыр. Оның абсолюттік биіктігі 281 метр. Шығысында оқшау орналасқан Тынымбай тауы бар. Оңтүстік шығысында Бесоқты құдығы орналасқан. Құмды жағалай Қызылсу, Сенек, Бостанқұм ауылдары және бірнеше қыстаулар жайғасқан. Шөп жамылғысында еркек шөп, құм жусан, тағы басқа шөлге тән өсімдіктер өседі. Түйе су құмы жергілікті шаруалардың көктемгі, күзгі, мал жайылымы болып отыр.
ежелгі теңіз шөгінділерінің көшуінен пайда болған Маңғыстаудағы құм алқаптары қырда қарағұм, сам, матай құмдары. Ал түбектің ойында оңтүстік шығыстан солтүстік батысқа қарай созылған бостан құм, түйесу, сауысқан, сеңгір құм, қарынжар құмдары болып тізбектеледі. Осылардың ішіндегі түйесу құм алқабы 4000 шаршы шақырымнан астам жерді алып жатыр. Әу бастан жергілікті тұрғындар жал-жал шағыл құм мен ондағы өсімдіктер дүниесін көздің қарашығындай сақтап келген. Осындай құмды аймақта тұратын халық түйе түлігін көп ұстай. Мұндағы Сенек ауылының маңы мен құмды даладан түйелерді көп көресіз. Бұл жердің өсімдіктері мен құмдағы бұталарымен қоректенетін түйенің сүті денсаулығыңызға аса пайдалы ұлттық сусын. Егер сіз саяхат жасап түйесу құмына келсеңіз, бұл жердің емдік қасиеті бар минералды суын ішіп, құмына көміліп, жергілікті тұрғындар дайындаған шұбатпен де ағзаңызға пайдалы дәрумен жинап қайтасыз. Табиғаттың шеберлігі керемет. Таңғажайып, бұл жерге келген дарманда, келмеген дарманда. Айналаның бәрі құм, тыныштық жаныңа рахат сыйлайды. Маңғыстау өңіріндегі түйесу құмына әлемнің түкпір-түкпірінен туристер ағылып келуде. Сондықтан да егер сіз Маңғыстау өңірінде болсаңыз, міндетті түрде осы жерге келулеріңізге кеңес беремін. Егер сіздің сапарыңыздың сәті түсіп, түйесу құмына саяхат жасасаңыз, жылдың қай мезгілін таңдағаныңыз дұрыс. Әрине, бұны о бастан жоспарлап біліп алғаныңыз жөн. Қыс пен көктем айларында желді болғандықтан, сіз сәуір айы мен қазан айының арасындағы мезгілді таңдағаныңыз абзал. Дегенмен жазы ыстық болғандықтан, күз айларында келсеңіз, өзіңізге өзгеше демалыс сыйлайсыз. Саяхатқа шықпас бұрын өзіңізге керек дәрі-дәрмек, киім-кешек, тағы басқа да тұрмыстық бұйымдарды алып алуды алдын ала ойластырыңыз. Ал ең бастысы қаражат мәселесі. Түйесуға жету үшін өзіңіз тұрған жерден Ақтау қаласына келесіз. Сіздің қалауыңызға байланысты ұшақпен, пойызбен немесе басқа да жеңіл көлікпен жетуге болады. Ақтау қаласына келген соң көлік жалдап Қарағия ауданын бетке алып Сенек ауылына келесіз. Оған төлейтін ақшаңыз мөлшерімен 5000 теңге көлемінде. Туристік агенттіктердің қызметіне жүгінсеңіз, олардың бағдарламасы бойынша аз дегенде 3 күнге жоспарланған көңілді саяхат ұйымдастырып береді. Олардың бағдарламасы бойынша түйесуға жақын маңдағы бірнеше саяхат нысандарын аралап көзайым бола аласыз. Олардың қызмет көрсетуіне аз дегенде 25000-40000 теңге көлемінде қаржы төлейсіз. Бүгін біз түйесу құмын аралап, оның қасиетімен, тарихымен таныстық. Бұл жердің сұлулығына көзіміз тоймай қимастықпен қоштасып бара жатырмыз. Сіздермен болған саяхат бағдарламасы және мен Данияр Базарқұлов. Қазақстанның тағы бір көрікті жерінде кездескенше, сау болыңыздар.